Еуразиялық нотариат одағын құру жүйесі жаңа сатыға көтерілді. Армения, Белоруссия, Қазақстан мен Ресей арасындағы нотариалдық палаталардың ынтымақтастығы туралы келісімге өткен жылы қол қойылған болатын. Ал Минскідегі кездесуде осы төрт елдің құқықтық негізін үйлестіру және әріптестік орнату тетіктері қарастырылуда. Тараптар құқық қорғау актілерін және келісімге келіп отырған елдердегі азаматтар көзқарасын білдіретін құжаттарды дайындауды жоспарлап отыр. Біріншіден ол елдер арасындағы болатын әріптестік байланыс кезінде қажет. Мәселен, экономикалық айналымды реттеуге, бизнес құрылымдарындағы түрлі келісімдерді қадағалауға және құжаттарды жүргізуде нотариаттың маңызы зор. Бұл осындай сәттерде құқықтық қолдау білдіретін институт ретінде пайдаланылады. Бұдан шығатын қорытынды бойынша заңнамалар сәйкестендіріліп, олар қатысушы елдер ішінде тең дәрежеде қолданылады. Әрине, біз ұлттық ерекшеліктерді ескеруді ұмытпауымыз керек. Дегенмен дұрыс жақтарды анықтап, оны қолдағанымыз жөн.